Ё-моё, вообще шаршап келатырмын. Мәссаған, вообще шаршап келатырмын. О, мына тауықтар жүр. В общем, малдардың бәрі жүр ғой осы көшеде, не? Так. Біздің нуб қайда екен айтпақшы? О, есегім. Қалайсың, есегім жүре берсін. Есекке вообще шөп беру керек. Ат, давай, давай, ат, ат, ат. Е, нубтың дауысы естіліп отыр ғой чё-то. Ат, ат, О, мысығым. Ат, ат. Ой, ой, қош. Е, бой. Үйге келген соң ғой. О, нуб. Е, қалайсың, е? Не істейсің, е? Жақсы. Е, не ойнап отырсың? Пуб ойнап жатқанмын ғой. Пубок? Иә. Сен пубок ойнайсың ба, не? Иә. Базар жоқ. Е, нуб, айтпақшы, сені новый жұмысқа тұрғызайын деп едім. Иә. Жүр кеттік, көргізейік. Айына неше миллион аламын? Енді сен күніне, а, жоқ, айлығың бар ғой сенің. Қалай еді? Бес жүз, а, жоқ, алты жүз мың болады. А, бірақ подарка бере ма? Иә, 2 подарка береді сразу. Жүр. 600 мың теңге ойлап бар айлығың. Мен өзім төлеп отырамын. Жүр кеттік. Анау ит кімдікі? Қайсы, анау ма? Иә. Менің итім ғой. Рекс па аты? Иә, Рекс. Сосын менің мысығым бар, Мурка деген. Қай? Ол ма? Үйде. Үйде. Так. Е, ну, в общем, бері кел. Мына қайдасың? В общем, сен осы кафенің бастығы боласың бүгіннен бастап. Бірақ жұмысшыларға барлығын ескертесің, түсіндің ба? Бүткіл заттарды айтасың, түсіндің ба? Ережелердің бәрін айтасың, түсіндің ба? Жүр кет. Қара, сен осы жерге тазалыққа да сен қарайсың, түсіндің ба? Мына столдардың бәрін өзің жинайсың, официанттарды бірге жинайсың. Қара. Сосын мына полдарды сыпырып қоямын, сыпырып. Иә, сыпырып қоясың, бәрін тазалайсың, түсіндің ба? Тазаламасаң, мен сені жұмыстан шығарып жіберемін. Иә. Осы кафем тап-таза, кәдімгі 5 жұлдызды болып тұрса, саған айлығың 600 мың болып тұрады. Ал таза емес, 4 жұлдызды болып тұрса, онда 500 мың немесе 400 мың төлеймін. Давай ма? Жарайды. Кел онда, мына жаққа қол қой. Осы жерге қол қойып жібер, мен мына жақта қағаз тұр. Болды, жүр кеттік. Е, жұмысқа кіре берейін ба? Иә, сен осы жердің бастығысың, давай. Е, короче, сендер. Так, мына жаққа мінейінші мен. Мына жақта мен кинотеатрым бар. Так, нубта қарай жейші, не істеп жатыр екен. Оп, оп, о, жүр екен. Так, пока что мен мына жақта атыммен жүре тұрайын. Ал, кеттік. Жүр, мынаны шешіп таста құрсын. Ал, жүр кеттік. Опа, опа. Үй, мына шықпай қалды. Опа! Е, бой, мен атым ғой бұл. Тайбұру ғой, аты Тайбұру. Осы жерге мінейінші мен. Менің ауруханам тұр, мына жақта менің полициям тұр, а, полиция бөлімшесі. Мен қазір осы жерге мініп алайыншы. Опа. Е, атым сен мына жақта су іше тұр, пока что мен қазір. Кім? Мен нубқа барып қайтайын айтпақшы. Мен нубқа бірдеңе айтуды ұмытып кетіппін. Опа, опана, опана. Оп, мына байлап қояйық. Е, атым сол жерде тұра бере ма? Так, осылай барып келейінші. Так. Е, нуб. О, мынаның бәрі таза болып тұр ғой. Сосын мына осыны жаңартып қоясың ғой, иә ма? Мына сүрт жібер, мына артына. Иә. Е, айтпақшы, нуб, мен саған айттым ғой кеше отыз төрттемін деп. Иә. Ойнап айттым мен ол кез, мен қазір жиырма алтыдамын ғой. Сен жиырмадасың да? Иә. Мен жиырма алтыдамын. Короче, давай, е, нуб, істей бер. Опана. Мен қазір өзімнің үйіме барып келейінші. Ё-моё. Мына егінім не болып жатыр екен менің? Ё-моё. Қазір барып келейін. Қазір. Бір сағаттан соң. Ох, ё-моё. Біздің нуб қайда екен? Ол бір сағат өтіп кетті ғой. О, міне. Мына жақта өзі жүр ғой, міне, мәссаған. Жүр, кеттік, барып көрейік. Е, нуб, болды, жүр, кеттік үйге. Е, шаршап қалғансың ғой. Иә, бар, Иә. істедім қой. Ал кеттік. Үйге барып ұйықтап қояйық, Болды? жүр. Жылқым ба? Иә, жүр, кеттік, үйге барып ұйықта. Түсіндің ба? Иә. Үйге барып ұйықтамасаң, айлығыңды төмендетемін. Түсіндің ба? Уақытында ұйықта, уақытында жұмысқа келу керек, түсіндің ба? Бір сағаттан кейін ба? Жоқ, уже түн болады ғой. Е, жақсы. Бар. Ұйықта бар. Мен өзім ұйықтап алайын. Ах, ё-моё. Арадан бір ай өтті. Ах, ё-моё. Мен айтпақшы, мен нубқа айлығымды төлеу керек еді. Нуб қайда екен? Нуб! Мә, ана қорылдап ұйықтап отыр ғой, есік барайықшы. Мә, ана вообще қорылдап отыр ғой. Ей, тұр, ей. Не істеп отырсың, ей? Тұр. Е, нуб, мен саған айлығыңды төлеуге келдім. Мә, мынау саған 200 мың. Мә, мынау да 200 мың. А, мә, мынау 400 мың. Мә. 600 мың болды. Иә, 600 мың. Құттықтаймын, нуб. Саған осы киімді, киім сатып алшы сен айтпақшы. Жүр, кеттік, магазинге барып келейік. Жүр, кеттік. Ақ болса, бірдеңе айтайын, қожайын. Ау, ау. Бар ғой, біз жерді қазып көрейік. Жерді? Иә. Е, қумашы, Біреу жер кеттік. шығуы мүмкін ғой. Шықпайды ғой, қумашы. Иә, из болмады, алмаз дегенде шығады. Мүмкін, сол мүмкін. Жақсы онда. Жүр. Ё-моё. Вообще мен нубты қалдырып кеттім маньякқа бар ғой. Мен өзім жұмысында істеп жүр. Мен қазір өзімнің күрегім қайда? Салып алайыншы. Ё-моё. Ё-моё. Барып көрейін. Ё-моё. Ал мен қасып болдым, енді мына көрейік. Ей, мынау не? Ё-моё. Не мынау? Ема! Алтын алмаздар ғой мынау. Мына алып алу керек тезірек. Сол кезде нубқа айтам мен. Е, нуб, мынаны қара деп. Ема, мынау кәдімгідей қуанышты болды ғой. Қазір мына бәрін алып қояйын. Ал мен кеттім үйге.